Назар аударыңыз: Күні кеше жеке өмірін көпшілікке жария еткен актриса Әсел Сәдуақасова сүйіктісімен жас айырмашылығын сөз еткендерге жауап берді, деп хабарлайды Стан KZ ақпарат агенттігі. Өнер иесі өзінен 7 жас кіші ер азаматпен көңіл қосуына әнші Ерке Есмахан себеп болғанын айтты. «Мен ғашық болып қалғанымда алғаш рет сезінгенімде қатты қуандым. Бірақ уақыт өте оның менен кіші екенін ұғына бастадым. Содан ұзақ уақыт ойға батып жүрдім. Мен өмірімде кездесетін белгілерге сенемін. Сөйтіп, Таиландта жүріп осы туралы ойландым. Іштей жүрек пен ақыл күресіп жатты. Бірақ өзіме бір белгі берілетін сәтті күтемін деп шештім. Артық ойдан арылып, әлеуметтік желіні ашқаным сол еді, актриса Гүлназ Жоланова Ерке Есмаханның мешітте неке қиған суретін жариялапты. Бұл маған берілген белгі еді. Мен қатты күлдім де, түсіндім дедім де, Ерке, рахмет жаным деп, Ерке Есмаханға алғысымды білдірдім. Расымен, Ерке шектеулер мен қатып қалған стереотиптерден менің жолымды ашты», – дейді актриса ақтарыла. Әсел Сәдуақасова жас айырмашылығын кедергі деп санамайды.